Өмір ғажап. Бір жәшік тегін алмұртқа ие болған кемпір туралы әңгіме естідіңдер ме? Ол күн сайын шіріп бастаған алмұрттың бірін жеп, ең жақсысын ертеңге қалдырып отырушы еді ғой. Ертең келесі бір шірейтінін, сосын амалсыз соны жейтін. Осылай алмұрт біткенше жалғасады. Ақырында ол бірде-бір сау алмұрт жей алмай қалды. Өмірлік мәні бар қиқая, мұңлы қиқая, мағыналы дер едім. Бүгін соны анық сезінген күн болды. Сәл шыдасақ, тағы сәл ақша жинасақ, үнемдесек, тізгінді тарта жүрсек, содан күндердің бір күні, сол бір күні келмейтінін ескермейміз. Дәл қазір және осы сәт қана бар. Бақытқа лайық болу керек деген ұғым қайдан шыққан? Бақытты сатып алуға болады деген. Бақытты күту керек дегенше. Қанша уақыт күтесің? Қартайғанша? Күш қуатың сарқылғанша? Өмірге деген құлшынысың өшкенше? Ажалтап бергенше ме? Кеше саяжайдағы көршіммен әңгімелесіп қалдым. Неге көңілсіз жүрсің дедім. Алды-артыма қарап үлгергенше, өмір сыр етіп өте шыққанын қарашы деді күрсініп. Мен әрине оны жұбатуға тырыстым. Бірақ оның жауабын естігенде ойланып қалдым. Сосын бұл әңгімені қат-қат сүрейін деп шештім. Жас күнімде ойлаушы едім. Осыдан ақша жинап саяжай тұрғызамын. Балалар өсіп, өзім үшін өмір сүремін деп. Шашымды сәнді қылып кесіп, тек әдемі көйлек киемін деп. Былайғы кезде алай шалбармен жүремін ғой, деп семіріп кеткен сандарын сартылдатып, алақанымен шапалақтап қойды. Өмір бақи көйлек киюді армандадым, бірақ шалбармен жүрген ыңғайлы. Ол үнсіз қалды, мен оны асықтырмадым. Балалар өсті, саяжай салынды. Ақшада жеткілікті, ал мен сол күйі жеңсемді тастамадым. Шашымда сол баяғыдай, ешкінің құйрығындай боп қоям. Оған қолдау боларлық жылы сөз айтқым келді. Ендеше не кедергі, тезірек шаштарыңызға бар, сәнді көйлек сатып ал. Ол миығынан күлді. Қажеті болмай тұрған. Мен әбден шаршаппын. Бұл өмір жылдар бойы күткен үмітімнің шырағын жақпады. Өмірдің күйбеңі мені қартайтыпты. Тышқан тірлік мені жеңді, тұралатты. Оның сөздері түн жарымына дейін ойымнан шықпады. Тышқан тірлік тұралатты. Бұл әйелдің сосыны қалмапты. Ол әбден таусылыпты, түгесілген екен. Ең бірінші өкініштісі, мұндайлар көп. Миллиондап. Баяғыда бір жерден оқып ем. Сосын деген жол ешқашан деген елге апарады. Қазір және осы сәтте өмір сүр. Бұл шешімді дұрыс түсіну абзал. Әрекет қыл. Қалтаңа сап қойған екінші өмірім жоқ. Әдемі тұстан тамақтанып, сусын іш. Өзім қатты ұнататын 3 зат бар. Кітап, мойнырағыш, ыдыс. Сондықтан маған әбден сенсең болады. Әдемі тұстан тамақтанудың өзі бір ғанибет. Бүгін сатып алған қаздың етін тоңазытқышқа тықпаламай, бірден әзірле.
алма шіріп кеткенше күтпе. Дәл қазір ауыз ти. Көздің жауын алатын көйлегіңмен туфлиіңді ки. Саған бұрылып қараған көздерді байқай жүріп дүкен арала. Жақсы көретін кофеңді іш. Дәмі сезу мүшелерің бір рақаттансын. Кітап оқы. Саяхатта. Кейін даярлармын деп шегере берген тортты пісіріп. Шай іш. Ең бастысы сүйіспеншілігіңді, мейіріміңді, қамқорлығыңды үнемдеп кейінге қалдыра берме. Шын ниетіңмен жақсы көр. Құшақта. Сүй. Қуан. Айналаңды мақтап жүр. Жылы сөзге жомарт бол. Бұның бәрі адамды бақытты қылатын әрекеттер. Ал бақытты адамның алмайтын қамалы жоқ. Рас айтам, одан да зорын жасай алады. Өзіңе сен. Мен саған сенемін. Сенің мықтылығыңа сенем. Сенің қолыңнан бәрі келеді. Автора Анжела Вантовская.